Таяу шығыстағы мәселелер жихад боп есептеле ме? Қазіргі жастардың жихад туралы түсінігі қандай? Біздің дінімізде Аллаға шүкір көптеген қасиетті ұғымдар бар. Соның бірі жихад ұғымы. Шіркін, мынау қасиетті көптеген сөздерімізді қазір бір жай құнсыз бір дүниеге айналдырып жіберді. Жастар дейміз, білімсіздер дейміз, әйтпесе бір өзінің саяси мүддесін көздеген әдейі жасалған дұшпандардың әрекетінің негізінде осылай болып жатыр. Мысалы, ата-ананы сыйлау қасиетті ұғым, балаға дұрыс тәрбие беру қасиетті ұғым. Бұның барлығын қазір мынау бұқаралық ақпараттан көріп отырмыз ғой, кейбір жастар ата-анасының батасын алмай, тіптесін оларға қарсы болып, үйінен шығып кетіп, намаз оқимын деп жүріп, ата-анасымен қарсы болғандарды да көрдік. Тіптен балдары намаз оқымайды деп балаларынан бас тартқандарды да көрдік. Мұның барлығы қасиетті ұғымды аяқ асты ету. Соның бірі жихад деген ол өзіңнің нәпсіңмен күресу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде айтады, ең үлкен жихад ол өз нәпсіңмен күресу дейді. Адамның нәпсі кез келген адам мен нәпсімді жеңдім, мен нәпсімді тыңдамаймын деп айта алатын адам жоқ шығар болайым деп. Неге? Өйткені нәпс ол 24 сағат бойы күніне секунд сайын адамды өзінің жетегіне жетелеуге әуре. Ал енді бұның барлығын жеңіп шығу үшін адамға үлкен білім керек, сабырлық керек, тағаттылық керек. Бұл да күнделікті күрестің бір түрі. Адамның өз қалауымен, соның ішінде нәпс қалауының ішіндегі шариғаттан бұйырмаған істерді істетудің нәпсі соған жетелейді. Соның қалауынан өзін тоқтатып, сабыр етіп дұрыс бағытта қоюдың өзі үлкен күш. Бұл хадис айтылған хадисті Хазірет Омар шарықтағанда былай деп айтады. Жалпы соғысты адам баласы өзінің жауын алдында көріп тұрады дейді. Оны жек көріп тұрады. Одан кейін онымен соғысу жеңіл дейді. Ал нәпс деген жау адамның жауы дейді. Оны сіз көрмейсіз дейді. Бірақ оны жақсы көресіз дейді. Жақсы көретін нәрсемен, көзіңе көрінбейтін нәрсемен соғысу қиын. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уасалам қарулы соғыстан нәпспен соғысты үлкен дегені осыдан деп түсіндірген екен. Сондықтан деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уасалам айтқан сөзі, біз қазіргі күнде өз нәпсімізді дұрыстап тәрбиелеп алуымыз керек. Қала берсе енді жихад ұғымына келетін болсақ, ол өз отаныңды қорғау. Егер отаныңа бір жау келіп тиісіп жатса, болмаса отбасыңа бір жаулар қиянат жасап жатса, осы кезде өз өзіңізді қорғау бұл жихад болып есептеледі. Ал енді бір елге барып, белгісіз бір елге барып, әркімнің саяси мүдделеріне араласып, әлкімнің жаңағыдай саяси бір уағыздарына алданып, мына жерде пәлен жерде жихад бар екен ғой деп білместен барып, соғысып, күнә жасап, бейкүнә адамдарды өлтіру бұл өте үлкен күнә. Алла тағала қасиетті Құранда баян етті. Бейкүнә бір адамды өлтіру бір әлемдегі бүкіл адам баласын өлтіріп тастағанмен тең деді. Яғни сіз білмесеңіз, ол жаққа бара жатсаңыз, білмей барып, бір адамды өлтіріп қойып, сонша үлкен күнәні мойныңызға арқалап алғаннан көрі, өзіңіздің еліңізде, үйіңізде жүріп, бес мезгіл намазыңызды оқып, қолдан келгенше Аллаға мінәжат етіп жүрген артық емес пе? Қала берсе ол адам өзінің әйелін тастап кетеді, бала шағасын тастап кетеді, қоғамда үлкен дерт қалдырады. Әйел жесір болады, бала жетім болады, өзі адасып, тозақ жолына кетеді, Алла сақтасын. Сондықтан мінекі білімсіздік адамды қандай қараңғылыққа қалып барады. Жалпы қасиетті кітап Құран түскенде, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уасалам келген кезінде Алла тағала мынандай аят түсіреді: «Юхриджухум миназ зулумати илян нур». Алла тағала пайғамбары келуімен, Құран келуімен адамды қараңғылықтан нұрға, жарыққа шығарды дейді. Ал қазір бізге жарық келді, нұр келді, егемендікті алдық, тәуелсіз мемлекет болдық. Сол кезде осындай жарықтан қараңғылыққа адасып жатқандар бар. Алла сақтасын, Алла оларға тура жол нәсіп етсін. Жихад деген ол өзіңді, еліңді, отаныңды қорғау. Өзге елге барып, өзің сияқты мұсылманды өлтіру бұл күнәнің зоры. Алла бұдан сақтасын. Ол жақта міне көріп жатырмыз ғой, өлтіріп жатқанда, өліп жатқанда Алланың атын айтып жатыр. Сонда ол не болған? Алла сақтасын, ұйып отырған елдің бір билігін тақтан кетірем деп қанша адамдар қылмысқа барды. Алла сақтасын. Одан да Алладан сабыр тілеп, елдің бірлігін, ынтымағын тілегенде көп жақсылық болар еді. Әрине, біз бұл тұста жаратушы Жаббар иемізден бүкіл әлемдегі соғыс тоқтап, бейбітшілік орнасын деп тілейміз.